Құрметті студенттер, жалпы қазақтардың көшпелі өркениет пәніне келетін болсақ, дәріс сабағымыздың тақырыбы кейінгі орта ғасырлардағы рухани мәдениеті. Жоспар бойынша келетін болса, жоспар бойынша екі бөлімнен қарастырамыз. Ол кейінгі орта ғасырлар кезеңі бірінші кезең, а екінші ол орта ғасырлардағы мәдениет. Жалпы дәрісті мақсаты ол үш кезеңнен істейміз. Қарастырамыз білімділік, дамытушылық және тәрбиелік. Білімділікке келетін болсақ, балдар, курстың пәні, міндеттері мен маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білікті қалыптастыру. Мәдениет атты ұлы күштің бағзы замандарына ақ бастау алғанын көрсету. Ал дамытушылыққа келетін болса, жас мамандардың табиғи қасиеттерін барынша дамытатын өркениеттілік құндылықтарға негізделген ілім жүйесін бойларына сіңіре отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, білім алуға құштарлығын дамыту. Ал және де тәрбиелікке келетін болса, тәрбиелік дегеніміз ол студенттерді ата-баба мәдениеттерімен таныстырып, тарихи жәдігерлерді құрметтеуге, өз жерінің тарихын сүйеуге тәрбиелеу. Жалпы студенттер, алдарыңызда курстың пәні мен міндеттеріне маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне тоқталатын болса, курстың негізгі мақсаты ол тарих ғылымының қазіргі даму деңгейіне сәйкес, дәстүрлі қазақ қоғамының рухани мәдениетіне, жататын көшпелі қазақ өмірінің құндылықтары, номадтардың халықтың философиясы, қазақтардың ауыз әдебиеті, халықтық білімдер, салт-дәстүр мен әдет-ғұрыптар туысқандық қатынастар қасиеті, жеті ата айналайын ұғымдары туралы толық мәлімет алады. Жалпы қазақтардың көшпелі өркениет пәніне келетін болсақ, оны басты мақсаты оқыта отырып, студенттерді адамзат мәдениетін, дүниетанымын, тарихымен таныстыру. Жалпы курстың пәні мен міндеттерімен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктері, рухани мәдениет жетістіктерін оқыту, қазіргі қоғамдағы мәдениетін тарихымен таныстырып, түп негізгі салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді сол қалпында сақтап қалуға шақыру, осы ойдың жүзеге асыруына жағдай туғызу мақсатында оқыту көзделуде. Маңдан бері айтып отыр, жалпы мәдениет дегеніміз не деп ойлап қарасақ, балдар, мәдениет ол бұл өте күрделі көп деңгейлі жүйе. Әрбір мәдениет этносқа, халыққа қатысты болады, ұлттық болып табылады. Мәдениет ұғымы алғашында жоғары деңгей деген мағынаға ие болған. Бірден келе 19-шы ғасырдың екінші жартысына кейін мәдениет ұғымы біртіндеп ғылыми категория мәртебесіне ие бола бастады. Сөйтіп, ағартушылық кезеңдегі мәдениеттің қоғам дамуындағы жоғары деңгей деген мағынасы өз құндылығын жою бастады. Мәдениет біртіндеп өркениетке айналады, және де қоғамдық экономикалық формация жаһанды баймақтандыру категорияларымен тоғыса бастады. Ең бастысы бізде жоспарда екі бөлімнен қарастырып кеттік қобалда. Енді алдарыңызда кейінгі орта ғасырлар кезеңі, 10-шы және 17-ші ғасырларды қамтиды. Жазба деректемелер мен археологиялық материалдар нәтижесінде анықталған байырғы қоныс орындары, қала жұрттары 6-9-шы ғасырларда оңтүстік Қазақстан мен оңтүстік батыс Жетісуда қала мәдениеті жақсы дамыды. Саяси жағынан бұл аймақтар түрік әулеттеріне бағынды, және реті бойынша батыс түрік, ол түркештер, қарлықтар, қағандықтарының құрамына енді. 9-12 ғасырларда қоғамның өндіргіш күштері үлкен қарқынмен өсті. Орта Азия мен Қазақстандағы саяси билікті басып алған Қарахан әулеті феодалдық қатынастардың қалыптасуына ықпал жасады. Осы кезде қалаларда діни орындарға арналған
құрылыстар, ақсүйектердің сарайлары, су құбырлары, тазалық жүйелері салынды. Жаңа қалалар пайда болды. Әсіресе, оңтүстік Қазақстанда қалалар көркейе түсті. Бұрын 5-7 ғасырлардан аспанға отырар Рабаның аумағы 170 гектарға дейін жетті. Кейін көлемдегі қазба жұмыстары оңтүстік Қазақстандағы қала мәдениеті ескерткішінің типологиясына жасауға мүмкіндік берді. Шыңғысханның шапқыншылығы және одан кейінгі Шыңғысхан ұрпақтары арасында соғыстар салдарынан Іле, Шу, Талас алқаптарындағы қалалардың көбік, қирап, бір жола жойылып кеткен. Италия елшісі Плано Карпини Сырдария жағалауындағы болғанда бұл жерлерден көптеген қираған қалалар мен мекендерді кездестіргенін жазды. Француз королі Людовик 9-шының елшісі Вильям де Рубрук 1253 жылы Моңғол ханы Мөңкеге бара жатып, Іле алқабы арқылы өткенде жазған күнделігінде жоғарыда аталған жазықта бұрын көптеген қалалар болғанын, олардың көбін мал жайылымына айналдыру үшін татарлардың қиратқанын жазады. Сырдария мен Қаратаудағы 13-ші ғасырларда жермен жексен етіліп тоналған қалалар Түркістан, Ясы, Отырар, Сығанақ, Созақ, Құмкент, Жент және Жаңакент 14-15 ғасырларда Темір мен оның ізбасарларының солтүстік шығысқа жасаған жаугершілік жорықтарында бекініс қамалдары болып, одан кейін қолөнер және сауда орталығы хандарының резиденциясына айналған. Ол қазақ хандарының өмірінде маңызды рөл атқарды. 15-16 ғасырларда қазақ хандығының қалыптасуы және нығаюы кезеңінің күрделі саяси оқиғалары жағдайында жерді игеру барысында қазақтардың этнология аймағының қалыптасуы аяқталды. Құрметті студенттер, мінекей алдарыңызда мына картаны көріп отырсыңдар. Осы картада не белгіленгені болса, жалпы сызбада балдар Моңғолия қай жерде орналасқандары сол бойынша сендер жұмыс жасайсыңдар. Және де болды, міне мына суретте бейбіт тұрғындарға шабуыл жасағанда соғыс рахымсыздықпен тең, ал отан үшін күресу бұл әркімнің міндеті екен. Жалпы мына суретте орта ғасырлардан бері 11-ші ғасырда Тараз деген атаумен әйгілі қалаға ең бірінші келгендер Ферғана алқабының өзектері болған екен. Орта ғасырлардағы мәдениетке келетін болса, жаңа сіздерге жоспарда айттым, екі бөлімнен қарастырамыз деп. Соның бірі орта ғасырлардағы мәдениет екен. Жалпы 10-шы және 13-шы ғасырларда бас кезіндегі қалалар және қала мәдениеті ол 10-12 ғасырларда оңтүстік Қазақстан қалаларында монша пайда болған екен. Бұдан ертерек моншаларды Орталық Азияда сала бастаған екен. Үлкен қалаларда 10 шақты монша болған екен. Қаланың қоғамдық құрылыстары ішінде монша өзіндік бір ерекше орын алған екен. Отырар Рабатында 11-12 ғасырларда жататын екі монша табылған екен. Қала санының өсуі, олардың аумақтық кеңеюі әрі қарай дамуға зор әсерін тигізген екен. Жалпы 11-12 ғасырларда шағын кәсіптік орындар пайда болды. Қалалар сауда-саттық байланысы мен стратегиялық жағынан да қолайлы орында орналасты. Қалалардың дамуы мен
қала мәдениетіне ұлы жібек жолы арқылы өтетін тасымал сауда қатынасы маңызды рөл атқарған екен. Жалпы осы діни наным сенімдерге келетін болсақ, балдар, 17-18 ғасырларда несториандық ағым оңтүстік Қазақстан қалалары мен Жетісу қалаларында орын алды. 9-10 ғасырларда ерекше қарлық метрополиясы құрылып, Тараз бен Меркеде христиан шіркеулері жұмыс істеді. Жібек жолы арқылы 3-ші ғасырда Иранда қалыптасқан екен, манихейлік діні таралды. Ол дін зороастризм дінінің және христиан дінінің жиынтығынан тұрды. Ол дінді жақтаушылар Жетісу мен оңтүстік Қазақстанның тұрақты халық арасынан болды екен. Орта ғасырларда қалалар тұрғындарының арасындағы тағы бір зороастризм діні ол біздің заманымызға дейінгі 7-6 ғасырлардағы Иранда әлемдік діндерінің өкілі болды. Ол зороастризм ескерткіштерін Орта Азия, Сырдария өңірлері мен Жетісуда байқауға болады. Ежелгі түрік тайпаларының келуіне байланысты алдарыңызда міне Абу Насыр әл-Фарабиді ғалымдар мен ойшылдар орта ғасырлардағы мәдениет дамуының куәсі фәлсафашы әрі әмбебапшы ғалым Абу Насыр Мұхаммед әл-Фарабидің ғылыми мұрасы ол философия, математика, геодезия, архитектура және музыка теориясымен айналысып, әдеп саласындағы зерттеулермен танымал болған екен. Оны Аристотельден кейінгі мұсылман шығысындағы екінші ұстазы деп аталған екен. Әл-Фараби ол 870 жылы Отырар Фараб қаласында туған. Ол 950 жылы Дамаскі қаласында дүниеге салған екен. Әл-Фараби шығармасы араб тілінде жазылған екен. Бізге оның 160-тан астам еңбегі танымал болған екен. Оның философиялық, әлеуметтік экономикалық, логикалық трактаттары жеке басылым болып шыққан екен. 10-12 ғасырларда түрік тілдес әдебиеттерінің өкілі Жүсіп Баласағұн. Ол 1069-1070 жылдары Құдатқу білік поэмасын жазды. Құдатқу білік 6520 бөлімнен 85 тараудан және қосымша 124 бөлімнен тұрады. Поэма кірспесінде ол Баграхан тілінде түрік сөздерімен жазылған екен. Құдатқу білік этникалық моральдық трактат, яғни ғылыми шығарма ғана емес, ол қоғамның ережесін суреттейтін өсиеттер мен тағылымдар жинағы болып табылатын. Философиялық, дидактикалық шығарма дейді. Орта ғасырларда түріктік суфизмнің басшысы ойшыл ақын Қожа Ахмет Ясауи өмір сүрді. Оның өмірі сүрген уақыты әртүрлі беріледі. 73 жас, 85 жас, 125 жас, 1166 жылы қайтыс болғаны нақты белгілі болған екен. Оның қыпшақ диалектика мен түрік тілінде өлеңмен жазылған екен. Диуани и Хикмет Домалақ Анай еңбегі сақталған екен. Жалпы осы тақырыпты қорытындылай келгенде, балдар, 13-14 ғасырларда қыпшақ тілінде әдеби ескерткіштерінің үлкен саны құрылды екен. Халық ауыз шығармашылық дамыды. Қыпшақ және басқа түркі тайпаларында өзінің ауызша поэзиясы болды. Кодекс Куманикус, қыпшақ тілінің ескерткіштерінде фольклордың үлгілері, жұмбақтар, афоризмдер, малшылардың әндері сақталған екен. 14-15 ғасырларда түрік тілдеріндегі қыпшақ тобының қыпшақ ноғай топшасынан қазақ тілі ерекшеленеді. Осы топшаға қазақ тілінен басқа ноғай және қарақалпақ тілдері кіреді екен.
Дешті Қыпшақта, Ноғай ордада әншілері шығармашылығы жырау дамыды. Халық бірлігінің идеясын отанға деген махабаты жырлаған екен. Сыпыра жырау және қодан тайшы 14-ші ғасырда Асан Қайғы Қазтуған, 15-16 ғасырларда есімдері белгілі болған екен. Жалпы Қыпшақ қаһармандық эпостары пайда болған екен. Құрметті студенттер, жаңа мен сіздерге лекцияны бәрін түсіндіріп өттім. Сол түсіндірген бойынша балдар бекіту сұрақтарын сіздерге алдарына қойғым келеді. Жалпы бірінші сұраққа келетін болса, кейінгі орта ғасырлар кезеңі бағдарламасына анализ жасап берсеңіздер жақсы болар еді. Ал екінші орта ғасырлардағы мәдениетке сипаттама жасаңыз. Үшінші орта ғасырлар кезеңдеріндегі мәдениеттің дамуының қарқынынан баяндаңыз. Келесі сұрақ қазіргі заманмен орта ғасырлардағы мәдениеттің байланысын сипаттап беріңіз. Осы жаңағы лекцияны айтылып өтілді. Енді осы лекцияны қайдан қарастыруға болады, қай әдебиеттен пайдалануға болады деген сендерде ой туғызады. Сол себептен балдар, алдарыңызда сендерге 5 әдебиет беріліп тұр, иә? Бірінші қазақ халқының рухани мәдениетінің тарихы, оқулық Алматы 2012 жылы шыққан Абдуллаев Нұртаза, тарихтың кейбір теориялық мәселелері, Бимақова, Қазақстанның қазіргі заман тарихы, Алматы отан 2015 жылы шыққан. Тағы да бір Бимақованың бір несі әдебиеті орта ғасырлардағы Қазақстан тарихы, ода Алматы 2015 жылы шыққан екен. Және де тағы да осы автордың еңбегі Қазақстанның қазіргі заман тарихы Алматы отан 2015 жылы шыққан екен. Осы әдебиеттерден қарастырып өтесіңдер балдар. Келесі лекцияда жүздесек. Сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.